Қызылжар футбол клубының бас бапкері болып Андрей Карпович тағайындалды. Соңғы 2 жылда жас маман Көкшетаудың оқжетпесін жақтықтырған еді. Жергілікті құрама Андрей Владимировичке үлкен сенім артып отыр. Жалпы биыл солтүстік Қазақстанды құжым алдына қандай мақсат қойып отыр? Бұл жайында әріптесім Нұрбол Балғабеков сабақтайды. Былтыр Қызылжар футбол клубын молдовалық маман Вячеслав Руснак жаттықтырған еді. Оның жетекшілігімен қызылжарлықтар ел чемпионатында 23 ұпай жинап, турнирлік кестеде 9-шы орыннан көрінді. Тәжірибелі бапкер 90-да отбасылы жағдайына байланысты командадан өз еркімен кеткен болатын. Ал енді жергілікті ұжымды жас маман Андрей Карпович жаттықтыратын болады. Айта кетейік, қаңтардың 6-сынан бастап Қызылжар құрамасы алғашқы оқу-жаттығу жиынын Петропавлда өткізіп жатыр. Цель и задача этого сбора. Алғашқы оқу-жаттығу жиынына 20 футболшы шақырылды. Қазіргі таңда бапкерлер құрамы жас аяқ топшылардың деңгейін байқап жатыр. Сонымен бірге қаралымда басқа да қазақстандық футболшылар да бар. Екінші оқу-жаттығу жиынына жаттығу үдерісінде өзін жақсы қырынан көрсеткендер ғана аттанатын болады. Биылғы маусымдағы басты мақсатымыз ел чемпионатында лайықты өнер көрсету. Біз әр ойынға тек жеңіс үшін шығатын боламыз. Биылда команданың басым бөлігі жергілікті футболшылардан құралмақ. Былтыр Виктор Гунченко, Ильдар Аитов, Тимур Мулденов, Әлбек Қасым сынды ойыншылар ел чемпионатында лайықты деңгейде өнер көрсетті. Сөткенеді. Биылғы маусымда да оларға үлкен жауапкершілік жүктеліп отыр. Сборы начали подготовительные, вот недавно, буквально 3 дня назад. Оқу-жаттығу жиыны 3 күн бұрын басталды. Әзірге жеңіл жүгіріп бұлшықтарымызды қатайтып жатырмыз. Биылғы маусымда өз алдыма барынша көп гол соғу мақсатын қойып отырмын. Себебі былтыр жарақатыма байланысты алаңға көп шықпаған едім. Работа проходит по плану. Жаттығу жұмыстары ойдағыдай өтіп жатыр. Бүгін Қызылжар футбол клубының бас бапкері болып Андрей Карпович тағайындалғанын естідік. Ол кісі мен бұрын жұмыс істеген едім. Андрей Владимирович мықты маман. Біз онымен бірге көптеген жетістіктерге жетеміз деп ойлаймын. Алғашқы оқу-жаттығу жиыны қаңтардың 15-не дейін созылады. Содан кейін бірден екіншісі басталады. Әзірге ол қай жерде өтетіні беймәлім. Жалпы негізгі құрам наурыз айында белгілі болмақ. Нұрбол Балғабеков, Анатолий Беланок, жаңалықтар қызметі.